Таңғы студия бағыламасы ары қарай жалғасады. Жарнама кезінде бізге осындай әп-әдемі жап-жас актерлар келді, қонақтарымыз келді. Қош келдіңіздер. Иә, таныстырайық. Бүгін студиямыздың қонақтары Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдерге арналған театрдың актерлері Бақытгүл Серікбаева және Алихан Кәрібаев. Қош келдіңіздер. Көңіл-күй қалай? Бәрі тамаша ма? Өте күшті, керемет. Шақырғандарыңызға рахмет. Тамаша. Сіздерге рахмет келген демізге. Я ерте тұрамыз, өйткені бізде жұмыс ерте басталады. Нешеден? Мысалы, 9:30-да би болады бізде. Биден қалып отырсыздар осында қазір? Біздер қазір биді тапсырдық, демалысқа жақын арада шығамыз. Сол себепті қазір уақытта би болып жатқан. Тамаша. Біз жаңа ғана жол этикеті жайлы. Болмаса биді қазір өткізейік деген ғой. Болады, иә. Неге болмасқа? Біз жаңа ғана тәуекелмен жол этикеті жайлы сөйлескен болатынбыз. Жалпы сіздер жолға жиі шығатын шығарсыздар. Гастрольдер бар. Осы гастрольдер қызық өте ме жолда? Поездбен жүресіздер ме? Самолетпен жүресіздер ме? Және этикетті білесіздер ме жалпы жолаушы этикетін? Біз, әрине, енді жолға көп шығамыз, гастролдер көп болады, енді әр қалай кейде самолетпен, кейде поездбен деген сияқты. Қызықты сәттер өте көп болады жолда болғанда. Өнер адам болған соң мейлінше көңілді етіп баруға тұрсамыз, айтады ғой, ән айтып бір әңгіме айтсаң, кішкене жол қысқарғандай болады. Сол себепті барынша тұрсамыз. Енді самолетті олай істемейміз, бірақта поездбен баратын болса, онда мейлінше көңіл көтеріп баруға тұрсамыз. Енді облыс бойынша өздеріңіздің автобустарыңызбен баратын шығарсыздар. Жеке өзіміздің театрдың автобусымен барамыз. Тамаша. Алихан? Ау. Қандай осында. Ойын баған сияқтысың ғой? Иә. Жиі шығамыз, гастрольдер қызық болады. Жалпы актерлардың өміріндегі ең қызық сәттердің бірі сол гастроль ғой. Неше түрлі оқиғалар, неше түрлі форс-мажорда концерттер болады. Түсінікті. Енді шығармашылыққа келетін болсақ, енді Ғабит Мүсірепов атындағы театр биыл бірінші рет театр маусымын шілденің ортасына дейін жалғастырды. Енді бұл жаңалық сіздерге қалай әсер етті? Шаршап қалған жоқсыздар ма? Шаршадық деп айта алмайым. Өйткені бұл біріншіден көрерменнің сұрауы бойынша, ал біздің бірден бір қызметіміз ол көрерменге. Және де жазғы демалыс болған соң көп адам демалысқа шығады, уақыттар көбірек болады. Және де басқа қаладан қонақтар келеді деген сияқты. Ал басқа қаладан көп спектакльдер бізде сұраныста, көргіміз келеді. Демалыс кезінде шыққанда барғанда әрдайым отпускіге шығып кетесіздер деген сияқты. Ал әр қалаға бізде мүмкіндік бола бермейді ғой гастрольмен баруға. Сол себепті театрдың шешімі сондай болды деп өзім есептеймін. Көрерменнің сұрауы бойынша осы биылдан бастап алғашқы театр осылай шілдеге дейін ұзартылып жатырды. Бір аптадан кейін отпуске шығамыз. Ой, бәрекелді. Негізі бұны баяғдан бері енгізу керек деп ойлаймын. Өйткені балалар көбінесе жазғы демалысқа шығады, осы кездерде қолы босайды деген сияқты. Оның үстінде пандемия. Келесі жылы мүлде жабылмаймыз десең. Сондай хабар бар. Иә, жабылмай қойыңыздаршы. Иә, қысқа ауыстыру керек қой. Енді 17-ші шілдеде театрдың маусымы жабылу жаңағы рәсімі өтеді. Осы маусымды жабу рәсімі немен жабылады? Қандай қойылыммен жабылады? Уильям Шекспирдің «Корольдер» спектаклімен жабылады бұйылғы сезон. Бұйылғы сезонның премьерасы «Корольдер» спектаклі. Көрсеңіздер, көрмесеңіздер, келіңіздер. Өте жақсы үлкен премьера. Сол спектаклде бізде главный героиня Бақытгүл. Кенже қызын ойнайды «Корольдердің». Мен Бақытгүлдің жүрегіне таласып жүрген жігіттің бірі болам. Бургундия герцогы, иә. Тамаша, керемет. Енді биылғы театр маусымы сіздер үшін қандай ерекшелігі болды? Және қай роль ерекше есте қалды? Биыл біздің театрда көп деген премьералар болды. Соның ішінде енді бізде
өте жақсы спектакльдер дүниеге келді. Мысалға айтатын болса, Қарғызы. Орылхан Бөкейдің Қарғызы. Иә, Қарагөз деген секілді, Көліктер тартысы деген ертегі шықты. Сонымен қатар ең үлкен ауқымды театр үшін жоба ол Королдер, Лир патша деп айтсақ болады. Басты рөлде Сағызбай Қарабалин ағамыз ойнайды. Ал режиссері кім? Режиссері Фархат Молдағали. Мен үшін енді Королдер деп айтсам болады, өйткені біріншіден бұл классика, Шекспирдің шығармасы, ол енді кез келген әртістің арманы деп ойлаймын. Әрине. Сондай шығармада өзін көрсету, сондықтан мен үшін осы кіші қызы Корделиямен осым-осым ерекшеленді. Алихан, енді сіз не дейсіз? Мен үшін осым-осым осы бір... Бір аймен ерекше болады, өйткені менде вот қазір, вот деген нәрсе бар театрда, иә. То есть жүріп атқан спектакльге сен жаңадан состав болып кіресің. Ал ол қайғы ойлым? Ол Қызыл орамал шынарым, Ілиястың рөлі бұйырып тұр, соған дайындық үстіндеміз. Қандай рөл? Кімнің рөлі ол? Ілиястың рөлі. Басты рөл Ілиястың рөлі. Ал оның алдында қандай актер ойнады? Оның алдында негізі Жұлдызбек Жұмабай ойнады, сосын Бейбіт Камаранов деген актерлар ойнап жүрген. Одан кейін қазір Қазбек Төлен деген жігіт ойнап жүр. Бір жарым жылдай болды. Енді мен салып отыр ол ойынды. Тамаша, сәтті болсын бәрі. Рахмет, бұйырса. Енді бұл қойылымды айтатын болса, Қызыл орамалды шынарым жаңа қойылымы музыкасымен ерекшеленетін сондай қойылымдардың бірі айтатын болса. Жалпы дайындық қалай өтіп жатыр оған? Би бар ғой жерде. Би бар ол жерде. Бірақ вот деген нәрсе андай өзі бір. Оған режиссер да келмейді. Әзірге өзіңіз. Жалпы вот деген негізі қиын ғой, өйткені осынша жыл қойылып келе жатқан қойылымда ол біздің көрермендердің ең сүйікті қойылымдарының бірі. Ол қойылымның болғаны 10 жылдан асты. Бұл қойылымға мысалы 20 рет келген адамдар бар. Ал бәрібір де ол адамдар үшін ең бірінші бейне бәрібір есте қалады, ең бірінші бейне сақталып қалады. Сол үшін актерлер үшін қиын. Сол ойды өзгерді. Мейлінше жақсы етіп шығару қиын, сондықтан көп сын аламыз деген сияқты. Сол үшін бізде театрда, иә, вот деген өте қиындау кішкене түсінік бар. Жақсы қабылдаңыздар, құрметті көрермендер. Жақсы қабылдасын, иә, міндетті түрде. Иә, ал сын деп айтып жатсыздар, жалпы сынды қалай қабылдайсыздар? Басында кішкене қиындау болады басында. Одан кейін уақыт өте келе уже үйренесіз. Үйреніп кетесіз. Иә, бірақ сынның да сыны болады дейді ғой, қабылдайтын сынды қабылдаймыз. Кім айтқанға байланысты ғой, иә? Иә. Енді егер маманы айтып тұрса, қалай қабылдамайсың? Иә. Ал көрермен айтса, қабылдайсың, бірақ әртүрлі көрермен әртүрлі пікір бар, сондықтан талас жоқ. Мейлінше көрерменнің көңілінен шығуға тырысамыз, біздің басты міндетіміз сол. Бәрекелді. Енді Алихан жаңағы қойылым жайлы айтып жатырмыз ғой, бейі бар деп арнайы. Дәл қазір біздің студиямызда екеуіз ортаға шығып, көрсетсең маған, мүмкін менде Ілияс болғым келетін шығар. Бұйырсын, бұйырсын. Есесіне жақсылап қойылым. Жасайламыз ба? Жасайламыз ба? Жасайламыз ба? Қандай движениелер бар айташыз? Енді мен пластикам аса қатты емес. Жүрі бізді. Максимум менде тикток қана ғой, әйтеу бір-екі... Бізде тиктокта жоқ. Ой, Алихан тиктокта күшті түсіреді. Иә? Енді әрине пластикасы бар адам. Музыка бар ма? Иә, қазір қойылады. Қандай? Но тут все не Жастық бағын арманы сұрон, Жастық бағын келесі. Тағдыр бізді шонды қошпаған. Керемет, керемет, тамаша. Алихан, рахмет. Қалай, Айнұр, бола ма? Керемет, керемет. Негізі саған да театрға баруға болады. Иә, көрсем болады. Болар, неге болмасы. Рахмет, қарай кем площадка. Енді әдетте театр актерлары маусым жабылғанда жаз бойы киноға түседі. Ұсыныстар бар ма? Шүкір. Шүкір. Қандай, иә. Қандай болғанда енді қазіргі уақытта бір-екі жобалар эфирге шығып жатыр. Менде
толық метрлі бір фильм тұр. Ол әлі басталмағандықтан мен нақты айта алмаймын. Түрліп қойды ғой? Жоқ, енді басталды. Сол үшін айта алмай тұрмын. Түсінікті. Біздің қазақстандық кино. Иә, біздің қазақстандық кино. Жақсы, Алихан. Бізде бір түрлім бітті. Ол комик деген проект, YouTube проект. Одан кейін қазір Напарники деген проект жүріп отыр. Соның түрлім болып отыр. Әзірге осы. А комик деген жоба ол қай YouTube? Сәлем Сошыл ма? Жоқ, Сәлем Сошылдық емес. Басқа бір каналға шығады. Я бөлек канал. Сонда сіз бастролдің бесіз? Бастролдің сонда сіз? Бастролдің не? Комик не? Кереме? Кішігірім стендапер. Стендапер. Стендап туралы. Желтоқсан бар ғой бізде ана? Иә. Сол жігіттер түрген проект бар. Кереме. Қызық болатын сияқты ғой. Көреміз. Құдай қаласа. Енді жаңа маусым қашан басталады? Қандай да бір премьералар дайындалып жатыр ма? Иә. Келесі сезонда көптеген премьералар бар, Алла қаласа. Қазірдің өзінде дайындығы басталып кетті. Мысалы, Ақкеме деген қойылым қойылатын болады келесі сезонда. Қазіргі уақытта сол қойылымның хорына дайындалып жатырмыз. Және де ертегі оны «Ласкутик» деп аталады. Ол осы сезон жабылғанға дейін премьера болады деген жоспар бар. Премьера болады. Бір ғана апта қалды. Иә, бір ғана апта қалды. Дайындық өте қызу жүріп жатыр. Сондықтан үлгереміз деген үміттеміз. Сосын авторы Ақберен Елгезек, «Болмаған балалық шақ» деген шығарманы қояйын деп жатыр біздің театр. Бұйырса, келесі сезонда. Керемет. Тамаша. Тамаша, асыға күтеміз. Иә. Енді жас режиссерлерге мүмкіндік беретін театрсыздар. Жастардан қазір кім шығып жатыр? Қандай режиссерлер жақсы қойылым қойылып жатыр? Бізде Шағуан Үмбетқалиев деген режиссер бар. Өзі актер және де режиссер. Жұлдызбек. Иә, ол кісі де бар. Енді соңғы ең жас дегені ол Шағуан Үмбетқалиев. Оның жақында ғана осы сезонда бір жаңалық болған қойылым ол «Қар қызы» деп аталады. Сол қойылымның режиссері. Ал нешеде ол кісі? 27-те. О, жап-жас. Иә, жап-жас екен. Енді өздеріңізде алдағы жоспарларыңыз бар ма? Кинодан бөлек, мүмкін өздеріңіздің жеке бір проекттеріңіз, жаңағы жобаларыңыз бар шығар? Баконай. Мүмкін, білмеймін, әзірге. Әзірге білмейсіздер. Ал жазда, жазға қандай жоспар бар? Көсіп кетеді деп айтпайсыз ғой, әрдайым. Жазда жобалар, сол сьомкалар. Ауылға баратын. Той домалар, ауылға барамыз, демаламыз, сонымен жүреміз. Демаламыз, үйімізге барамыз деген сияқты осындай сынды демаламыз. Бір ай ғана осы, бір айдың ішінде үлгерсек, үлгердік, үлгермесек ол да жоқ. Өйткені жұмыс тығыз, сьемка бар, анау бар деген сияқты. Бірақ ауылға да бару керек, өйткені ауылда кәдімгідей демаласың. Жақсы, керемет. Рахмет. Енді дәл қазір біздің әрдайым қонақтармен ойын ойнаймыз, сіздермен де ойын ойнауымыз келіп тұр. Экранға қарайсыздар, қазір суреттермен біз қойылымның атын жасырдық. Сіздердің мақсаттарыңыз сол қандай қойылым екен? Біздің театрдың қойылымдары ма? Әрине, мүмкін басқа да театрдың қойылымдары. Басқа театр болса, кішкене қиындау болады ма? Қалуымыз мүмкін, өйткені біздер спектакльдерге бір жаман бара алмаймыз да? Жарайды, біз тек қана сіздердің театрларыңыздың қойылымдарын көрсетеміз. Оян қалыңдық емес па? Оян қалыңдық, жоқ, жеті тұр ғой. Келіндер көтерілсін. Дұрыс. Келіндер көтерілсін. Екінші. Екінші сурет. Қазір мен қалтамын. Қазір мен қалтамын алып шығай. О, міне. Опа. Бұл не? Ойланыңыздар. Сырымды саған айтам. Ой, тамаша. Бірде бір. Енді ән береміз. Айтарыс отырмыз. Ән береміз, соған қарап. Оян қалды. Оян қалды. Бүгін болады олай қаласа. Бүгіндер келіңіздер. Тамаша. Енді соңғы ән болсын. Тыңдаңыздар. Таныс сияқты ғой. Сіздердікі. Бұл Біржан Салдың әні. Біржан Салдың әні қайсы? Я көрейік қазір. Мүмкін ескі спектакльдерінің бірі шығар. Ойбай. Құлагер. Ақан серінің әні екен.
Негізі бұл соңғы әнді жасыру керек, анда угадай мелодия бар ғой. Я угадаю за 30 секунд деп. Бізде просто үндеу басқаша, иә? Иә, үндеу басқаша болған. Спектакльдегі үндеу басқаша. Домбырамен басталса мүмкін ескі спектакль шығар. Негізі барлығын біледі екенсіздер. Тамаша. Керемет. Керемет. Рахмет. Иә, театрдың керемет актерлары болсаң осындай болу керек дейсің ғой. Иә, дұрыс, дұрыс. Барлық спектакльдер білетін. Жастар, кереметтей біздің әртістер. Енді дәл қазір біздің көрермендерімізді өздеріңіздің спектакльдеріңізге шақырыңыздар. Сондай мүмкіндік бар, тілек болсын. Құрметті көрермендер, бұйырса сезон жақын арада жабылады. 17-сіне дейін жол ашық театрға келіңіздер, жақсы-жақсы спектакльдер болады. Сіздер үшін арнайы біз сезон жаппай осы 17-сіне дейін создық. Келіңіздер, біз сіздерді асыға күтудеміз. Және де 16-сы болатын Қызыл Орамал Шынарым спектакліне сіздерді асыға күтемін. Көңіліңізден шығамыз деп ойлаймын. Тамаша. Иә, құрметті біздің сүйікті көрермендер, Алматы қаласынан келген қонақтар, біз сіздерді күтеміз Ғабит Мүсірепов театрында. Көптеген әдемі қойылымдар бар, бір ақ апта қалды. Барлығы сіздер үшін келіңіздер. Біз сіздерді көңілдеріңізді көтеріп, рухани демалыс сыйлауға барымызды саламыз. Тамаша. Рахмет. Рахмет, Алихан. Рахмет, Бақтыгүл. Келгендеріңізге рахмет. Сіздерге шығармашылық табыстар тілейміз. Жақсылап тұрып демалып қайтыңыздар. Келесі маусымға бір керемет күш қуатпен келіңіздер. Иә, бәрі сәтті өтсін. Спектакльдер көрермен көңілінен шыға берсін. Бізге қонаққа келе беріңіздер. Рахмет. Шақырсаңыздар әрдайым театрда көрсек дейді ғой. Иә. Рахмет, сау болыңыздар, аман болыңыздар. Таң студия бағдарламасының барлық шығарылымын мына жерден көре аласыздар. Арнамызға жазылып лайк басыңыздар.